Ақмола облысында тасқыннан зардап шеккендерге 331 үй салынып жатыр. Алды тамызда беріледі. Жылдың аяғына дейін толықтай аяқтауда жоспарда бар. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев құрылыс барысын тексерді. Жапа шеккен қараша қазаннан қалмай жаңа үйге қоныстандыру қажет. Тасқын кезінде облыста 1200-ден астам үйді су шайып кеткен. 552 үй тұруға жарамсыз деп танылды. Ал қираған нысандарды қалпына келтіру жұмыстарына өнеркәсіп және құрылыс министрі тікелей жауапты. Қанат Шарлапаев атқарылып жатқан жұмыстарды көзбен көріп, тексеріп қайтты. Здесь зал. Да, здесь кухня. Министр алда суық күндер келе жатқанын ескертіп, мердігерлер мен аудан әкімдеріне құрылыс жұмыстарын уақытылы аяқтауды тапсырды. Әрі инженерлік желілерді, жол және әлеуметтік инфрақұрылымды қалпына келтіруді жүктеді. Екі аптадан кейін осы жерге тағы келемін. Қазір бүкіл Қазақстанда осындай құрылыс жүріп жатырмыз. Ең алдымен басты проблема құрылыс материалдармен қамтамасыз ету, одан кейін мобилизация. Тасқын су өңір тұрғындарын қып-қызыл шығынға батырды. Капитановка ауылында 25 үйге су кірген. Қазір апатты деп танылған 15 баспананың орнына жаңа үйлер салынып жатыр. Менің үйім судың астында қалды да, ешқандай ремонтқа ештеңеге прям жарамайды. Бір стенкасы құлап қалды ішіне қарай. Енді маған осы жерден үй салып жатыр. Үлкен-үлкен рахмет бәріне. Апаттан әсіресе Атбасар тұрғындары көп зардап шекті. Су тасқыны кезінде дәл осы Атбасарда 100-ден астам үй қирап, тұруға жарамсыз болып қалған. Қазір зардап шеккен тұрғындар үшін мына үш көп қабатты тұрғын үй салынып жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай, нысан құрылысы аяқталуға жақын, 1 тамыздан бастап пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Жаңа пәтерлер алдымен бұған дейінгі тасқыннан жапа шеккендерге беріледі. 17 жылда ағысқа кеткені бар. 204 үйді көшіруіміз керек. 3-ші 5 қабатты үйді мінеке осы 1-ші үйінде ғана бастады. Қазіргі таңда уже мінеке 3-ші этажын бітіріп 4-ші этажға көшіп жатыр. Бірақ бұл кете 25 декабрьде бітеді. Қазір су тасқынынан зардап шеккен отбасылар үшін облыста 331 үй салынып жатыр. Оның 165-і Атбасар ауданында, 115 үй Бұланды ауданында бой көтерсе, Жарқайын ауданында 30, Есіл ауданында 21 баспана салынып жатыр. Бұл құрылыс жұмыстарына 7,1 миллиард теңге бөлінген. Ал қалған тұрғындар үшін қазанға дейін 221 дайын баспана сатып алынады. Өңірдегі жағдаймен танысқан өнеркәсіп және құрылыс министрі мәселені өз бақылауында ұстайтынын айтты. Айя Мүтәлі, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.